Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Алматы телеарнасын тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда әріптесім Аяулым Көлжігіт. Және Талант Айымбетов. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Ақтөбедегі мектепте 7-ші сынып оқушысы қаза тапты. Оқ жағдай қалай болған? Алматыда әлеуметтік бейімде орталығына жүгінгендер көбейді. Аязда дала кезгендерге қандай көмек көрсетілуде? Атырау облысында тұтас ықшамаудан жылусыз отыр. Қара суықта бүрсен қаққан жұрттың жайы не болмақ? Соңғы үш күнде қар құрсауынан мыңнан астам адам құтқарылды. 12 облыстағы трассалардың 100-ден аса учаскесі жабық. Ақтөбеде 10 жастағы оқушы мектепте партаның қырына құлап жан тапсырды. Өзге ата-аналардың сөзінше, көз жұмған оқушы сыныпқа жүгіріп кіріп, табалдырықты аттағанда шалынған. Тамағын партаның бұрышына соғып алған дейді. Мәліметті облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы да растады. Оның айтуынша, оқушы ауруханаға клиникалық өлім жағдайында жеткізілген. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Бұл туралы Ақтөбе облысының прокуратурасы мәлімдеді. Данному факту начато досудебное расследование. Аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 141-ші бабы 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Іске қатысты процессуалдық прокурор тағайындалған. Тергеу жұмысы Ақтөбе облысы прокурорының жеке бақылауына алынды. Қыстың қамын жазды ойла. Қақаған аяз келгенде Атырау облысындағы тұтас ықшамаудан жылусыз қалды. Бүрсен қаққан ондағы жұрт мұның бәріне мезгілге ерте қамданбаған жергілікті билікті кінәлайды. Сөздерінше жағдай бірінші рет қайталанып тұрған жоқ. Жылда көретініміз осы дәстүрге айналған мәселе болды дейді. Суық сүйекке жететін ызғарда жылусыз қалғандықтан тұрғындар арасында ауру, сырқаулар да көбейген көрінеді. Олыған үйде үсіп қалмас үшін халық бар киімін денесіне жауып амалдайдымыз. Ал елінің осындай күйде өмір сүріп жатқанын өңірдің әкімдігі білемекен. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Атыраулық Альбина Ерғалиеваның шаңырағынан жылу кеткелі бүгін 3-ші күн. Апта басынан бері 6 балалы жанұяның 9 жылытқышпен амалдағаннан басқа шарасы жоқ. Алайда сол құрылғының да қуаты көпке шыдамайтын көрінеді. Жылу болмағандықтан мына аязда үйдің қабырғасы сыздартып, көгере бастапты. Үші деген сап-салқын қақап кетті. 6 бала шағам бар. Бәрі енді тек ауырып тұрға тұрады. Жаңа көрдіңіздер кіріп. Бір Альбинаған емес төңіректегі 146 пәтердің барлығы жылусыз қалған. Ол аз болғандай ішінара судың да тоқтап қалатыны бар екен. Алайда қазір мұндағы халық бәрінен бұрын әкімдіктің бейқамдығына ызалы. Сөздерінше жауаптылар апта басынан бері осы бір мәселені шеше алмай жатыр. Жазда апересовка жасалған болса, қысқа дайын емес деген сөз ғой бұндай болып отырған жағдайлар. Сіздер өздеріңіз байқап отырсыздар, енді 3 күн қыстың ортасында 3 күн атап дүйіне білмеу деген ол енді масқара. Былтыр ондай болған жоқ. Иә, биыл осындай задвижка құлап қалып, соны тұрғыздық, енді жүреді деп кеше солай айтқан. Онымен жүргенде жоқ, су салдырлап келгенде жоқ. Ал пәтер иелері кооперативі бұл жағдайға үйдің қасбеттерін ауыстырған мердігерлердің салғырттығы себеп деген ойда. Жауапты кісінің айтуынша шатыр сұрық тесік болғаннан жылу жүретін құбырға суық өтіп қатып жатқан көрінеді. Подрядчиктер бізді тыңдамайды. Себеп сендердің қатыстарың жоқ, сендер қабылдайтын сендер емес, өздерің жөндеріңді біліңдер. А мына жаздай жақсы жөнімізді білдік. Ал қыс басталды, міне мынандай. Қазір бір вентіл бітті, енді бір вентіл қалды. Соны жасап боламыз, сосын қайтадан атапрене қосамыз. Атыраулықтардың бұл мәселесін әкімдігі де біледі екен, алайда әзірге шарасыз көрінеді. Мердігерді міндеттеген күннің өзінде бүлінген шатырды бүгін жауып бітуі екіталай. Жауаптылар сөзінде тұрмаса, тұрғындар тағы бірнеше күн жылусыз қалмақ. Жұрт арасында шыдамы таусылып, басқа пәтерге көшуді жоспарлағандар да бар екен. Әлібек Шынтемір, Нұрбек Шайден, Алматы телеарнасы, Атырау. Қазақстанның кей өңірінде боран соғуы мүмкін. Синоптиктердің болжауынша еліміздің батысында қар жауып, оңтүстік жақтағы таулы аймақтарда қалың тұман түседі. Ауа райына байланысты қазір 12 облыстағы халықаралық және республикалық сондай-ақ жергілікті жолдардың 100-ге тарта учаскесі жабық. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін трассаларда полицейлер мен құтқарушылар күшейтілген тәртіппен қызмет етуде. Түркістан мен Жамбыл өңірлеріндегі ахуалға қарай бүгін жедел штаб құрылды. Құзырлы органдар аяз келгелі барша халыққа көлікпен сапарға шығудың аса қауіпті екенін ескертіп жатыр. Алайда оған құлақ асқандар қатары аз көрінеді. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырады.
Ішкі істер министрлігінің мәліметіне сүйенсек, соңғы 3 күнде қар құрсауынан 1000-нан астам адам құтқарылған. Олардың 25-і бала. Бүгінде 12 облыстағы трассалардың 100-ден аса учаскесінде қозғалысқа шектеулер енгізілген. Онда көмек көрсету мақсатында 500-ге жуық жылыту пункттері құрылған. Ауа райының нашарлауына байланысты жол көрінбей қалып жатыр. Сол себепті Түркістан мен Жамбыл облысының арасындағы трассалардың кейбір бөлігі жабылды. Шектеулер көліктің барлық түріне енгізілді. Саршұнақ аяз салдарынан сапар аяқсыз қалғандар көп. Мысалы, бірнеше күн бұрын Сарағаштан Астанаға жүрген мына автобус Қарағанды облысына жеткенде оталмай 20 жолаушы жолда қалған. Ахуал күрделенгендіктен кей өңірлерде патрульдік экипаждар саны 2 есеге көбейді. Құрсауда қалғандар жылы жерге жеткізіліп, ыстық тамақ пен уақытша төсек орындар беріліп жатыр. Аяздан құтқарылғандар арасында шетел азаматтары да бар. Балқашта бір күн қалып кеттік, жол жабық кешкісін. Енді қазір келгендік, Қарағандыдан Киргизмен жатқанда сол Аскаровкан полиция қызметкерлері, акимият қызметкерлері, полиция қызметкерлері сол біз акимиятқа келіп, бізге жылық тамақ қойып жатыр, шай беріп жатыр, жылы орын беріп жатыр. Синоптиктердің болжауынша алдағы күндері бірнеше өңірде аяз қайтқанымен кей жерде боран соғуы мүмкін. 15-16 желтоқсанда еліміздің батысында, оңтүстігінде және оңтүстік шығысында атмосфералық фронтальды бөлімдерінің өтуімен қар жауады. Республиканың батысында, оңтүстігінде және оңтүстік шығысында желдің күшеюі, жаяу бұрқасын, таулы аудандарда тұман, республиканың батысында шаңды дауыл күтіледі. Қазақстанның шығысында 30-40 градус аяз сақталады. Бүгінде Түркістан мен Жамбыл облыстарындағы жағдайға байланысты көлік министрлігінің ахуалдық орталығында жедел штаб құрылған. Жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін трассаларда полиция қызметкерлері күшейтілген тәртіппен қызмет етуде. Оразай Нұртайұлы, Алматы Ілиясов, Алматы телеарнасы. Жамбылда соңғы тәулікте 557 адам қар құрсауынан құтқарылды. Оның ішінде балалар мен шетелдік азаматтар бар. Өңірде күн райының күрт суытуына байланысты төтеншеліктер қауырт жұмыс атқаруда. Құтқарушылар тәулік бойы жолда қалған көліктерді шығарып, көмекке мұқтаж жүздеген тұрғынды азық-түлікпен қамтамасыз етіп, жылыту пункттеріне жеткізіп жатыр. Аймақта жедел желі іске қосылды. Еуран шығарудамыз, күртке кіріп кеткен қатты боранға. Сарышынаға аяз қысып тұрған шақта алыс жолға шығу өте қауіпті. Дей тұрған мен өңірдегі төтенше жағдайлар департаментінің ескертуіне қарамастан сапарға шыққан жолаушылар саны азаймай тұр. Бүгінгі таңда Жамбыл облысының бойынша барлық республикалық маңызы бар жолдар жабық. Қазіргі таңда Қордай ауданында атқарылып жатқан жұмыстарға Алматы қаласынан республикалық жедел құтқару жасағы шыққан болатын көмекке, тиісті құралдармен жабдықталған және біздің де құтқарушылар сол жерде жұмыс істеп жатыр. Үскірік аяз бәрінен бұрын баспанасы жоқ үйсіздердің жағдайын қиындатты. Соңғы күндері Алматыдағы әлеуметтік бейімдеу үйіне келіп, көмекке жүгінгендер көбейген. Орталық басшысы қазір нысан 100%-ға толық дейді. Соған қарамастан мамандар қосымша кереуеттер қойып амалдап жатқанын айтады. Тағдыр тәлкегіне түскен жандар туралы Ұлағат арғынның бейнематериалында. Людмила Филатова әлеуметтік бейімдеу орталығының тұрғыны. 70-тің үстіне шыққан кейуана кезінде мемлекеттік қызметте беделді орында жұмыс істеген. Қартайып балалары мен немерелерінің қызығын көрер шақта амалсыздан орталықты паналап жүр. Шетелдікке күйеуге шыққан туған қызы пәтердің құжатын ұрлап өзге елге кетіп қалған көрінеді. Бауыр еті баласынан мұндайды күтпеген ол осылайша далада қалған. Дочь моя уехала с иностранцем в другую страну. Қызым кетер алдында жазбасында қалдырыпты. Мен олай істеуге мәжбір болдым, саған бәрін түсіндірем. Әзірге қош сау болыңыз деп жазыпты. Оған керек болмағанымды түсіндім, пәтер жалдап тұрдым. Бірақ зейнетақы май сайын оған жетпеді. Мұндағы жандардың өмір жолдары әртүрлі. Бәрі де тағдыр тәлкегіне түсіп, соңында осы жерден пана тапқандар. Орталыққа тек далада қалғандар ғана емес, түрмеден босап шыққандар мен пробация есебінде тұрғандар да қоныстан алады. С дедома я вышел, начал заниматься евроремонтом. Астана қаласында тұрғын үйлерді жөндеу жұмыстарымен айналысатынмын. Кейіннен қатты науқастанып жұмыссыз қалдым. Өзім балалар үйінен шықтым. Тұрақты мекенім жоқ. Содан соң Алматыға көшіп келдім. Қазір осында тұрамын. Я слеп из-за травмы, полученной мною. Далада қараусыз қалып, денсаулығым нашарлады. Көзім мүлде көрмей қалды. Орталық қызметкерлеріне алғыс айтқым келеді. Қазір денсаулығым жақсарып қалды.
Қазір әлеуметтік пана орталығында 180-нен астам адам тұрады. Күн салқындап, аяз әбігерге салғалы, мұнда келушілердің сана тіпті көбейген. Соған қарамастан мамандар қосымша кереуеттер қойып, амалдап жатқанын айтады. С наступлением холодов. Қазір орталығымызда орын жоқ, 100%-ға толды. Мұндай жағдай қыс мезгілінде көп кездеседі. Яғни үй-күйі жоқ жандар көптеп келеді. Орталықта 3 мезгіл тамақ қарастырылған. Өзігінен жүріп тұра алмайтындарға қызметкерлеріміз көмектеседі. Қажетті гигиеналық құралдар беріліп, жағдай жасалады. Орталық басшысының айтуынша, қазір Алматыда жаңа бейімдеу ғимаратының құрылысы жүріп жатыр. Нысан 143 төсек орын қарналмақ. Жоба қала әкімдігінің қолдауымен жүзеге асырылуда. Лағат Арғын, Аида Иманәлі, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Бүгін мемлекет басшысы Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевты қабылдады. Президентке алып шаһардың соңғы 11 айдағы әлеуметтік-экономикалық даму бағыты баяндалды. Мегаполисте биыл атқарылған жұмыс ауқымды. Негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 20%-ға ұлғайған. Қала экономикасына 1,53 триллион теңге түсім түскен. Президент тапсырмасымен қоғамдық көлікті дамыту шаралары белсенді жүріп жатыр. Бастама аясында оңтүстік Астананың автобус паркі экологиялық таза 1150 жаңа автобуспен толығыпты. Соңғы 11 жылда алғаш рет троллейбус паркі де жаңартыла бастаған. Жоспардағы 70 көше жаңартылып, 25 шақырымдық жол төселген. Қабылдау соңында Қасым Жомарт Тоқаев қала әкіміне бір қатар тапсырма берді. Қатарында экономиканы одан әрі әртараптандыру, инвестиция тарту, шағын және орта бизнесті қолдау жұмыстары бар. Алматы метрополитенінде жол ақысын төлеудің жаңа әдісі іске қосылды. Енді FacePay инновациялық сервис арқылы бетті тану технологиясының көмегімен қоғамдық көлік қызметін пайдалануға болады. Метрополитен өкілдері мәлімдегендей жаңа жүйе жылдам әрі қауіпсіз байланыссыз төлемді қамтамасыз етеді. Қызметті қолдану үшін еліміздегі банктердің бірінің мобильді қосымшасы арқылы FacePay қызметіне қосылуы жеткілікті. Айта кетейік, жоба әзірге тек Абай мен Момышұлы станцияларында қолжетімді. Жүйені метрополитеннің басқа станцияларына қосу кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Алматыда балалар шұғыл медициналық жәрдем орталығында 9 балаға бірегей ота жасалды. Олардың несеп жыныс жүйесінің ақауларын қалпына келдірілуге және пластикалы хирургияға бағытталған операцияны әлемге әйгілі уролог дәрігер Имран Муштаг өткізді. Мейірімділік қоғамдық қоры мен әлеуметтік жобаларды дамыту қорының тікелей қолдауымен ұйымдастырылған жобаға елімізде емделмейтін және сирек кездесетін ауру бар балалар іріктелінген. Толығырақ сюжетте. Үш баланың анасы Айман Нәдірбаеваның тұңғыш қызы Аминаға туған кезінде спина бифида диагнозы қойылған. Айтуынша шырылдап емдоміз деп бармаған жері қақпаған есігі қалмапты. Бүгін ұзақ жылдан бері сұраған дұғасы қабыл болып, білікті мамандардың бірі қызына күрделі отаны жасап шықты. Бұл дәрігерлердің де ата-ананың да тәуекелге баруын міндеттейтін операция түрі. Қызым туылғалы емдеп бармаған жерім жоқ десем болады. 2 жыл бұрын Кореяға жазғанында кемі 30 миллион теңге сұрады. Қазір қызымның жасы 15-те. Енді отадан кейін сауығып кетеді деп үміттенемін. Елімізде мен сияқты аналар көп қой. Осылай мамандар тегін шақыртып, мүмкіндік бергендеріне алғысым шексіз. Білікті дәрігер Имран Муштаг әріптестерімен бірге кеңес беріп, жоспарланған кесте бойынша балаларға операция жасады. Аталған диагноздардың әртүрлі деңгейі бар. Ота жасалмаса, балаларда зәр дұрыс шықпай, есейіп, үлкен өмірге қадам басқанда қиналатын болады. Біз жыныс мүшесі дұрыс дамымаған, несеп жүйесінде ақауы бар балаларға ота жасадық. Олардың болашағын ойлаған жөн. Мұндай шеберлік сабағын ұйымдастыру өте дұрыс шешім болған. Мастер-класс барысында 9 балада, жаңағы 8 балада гипосподия отасымен жасалды. Бір балада нейрогенді қуық отасына диагнозына ота жасалды. Гипосподия деген ауру сыртқы зәр шығару тесігінің дұрыс өз орнында орналаспауы. Ол жаңағы ұмада орналасу мүмкін, шабаймағанда орналасу мүмкін. Мамандардың келуі дәрігерлер үшін де үлкен көмек. Олар алдағы уақытта ота барысында үйренген әдістерін енгізуді жоспарлап отыр. Біз қазір шетелдік дәрігермен бірлесіп жасалып жатқан 9-шы отадамыз. Ота залында еліміздің әр өңірінен және Моңғолия, Өзбекстан, Тәжікстан сынды өзге елдерден келген дәрігерлер білікті маманның шеберлік сабағын көруге жиналған. Ал ота 5 сағатқа созылады. Науқастарды іріктеу кезінде елімізде сирек жасалатын немесе мүлде жасалмайтын ота түрлері таңдалған. Науқас балалар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген.
так как проект «Подари детям жизнь». Балаларға өмір сыйла жобасы елімізде емделмейтіндерге көмек көрсетеді. Соңғы жылдары шетелік мамандарды алдыруға басымдық беріп жүрміз. Себебі балаларын шетел асып емдетуге көп ата-ананың қаражаты жете бермейді. Шеберлік сабақ аясында 2 мен 17 жас аралығындағыларға ота жасалды. Балалардың болашағына бейжай қарамай, біздің қоғамдық қорға қолдау көрсеткен барша отандасымыз бен мемлекетке алғысымызды білдіреміз. Дәрігерлердің айтуынша отадан шыққан науқастардың қазіргі жағдайлары жақсы. Балалар бөлімшеде ары қарай ем алуды жалғастыра бермек. Ота түрлері күрделі болғандықтан олар ерекше күтімді қажет етеді. Жансая Олжабек, Хангелді Ахметханов, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Келісім 2 жыл бұрын бұзылған. Астаналықтар пик қызметіне қомақты қарыз қайдан келгенін білмейді ал. Мәселе қалай шешілмек? Газ жоқ, бірақ ақысы уақытылы төленеді. Алматы облысында көгілдір отынсыз отырған жұрттың жайы не болмақ? Жаңа жылдан бастап мемлекеттік орган қызметкерлерінің мобильді аударымдары тексеріледі. Астанада 6-1-дей көп қабатты тұрғын үй кешенінің халқы әділдік іздеп шарқырып жүр. Айтуларынша бұрынғы пәтер иелері кооперативінің қызмет үшін қарыздары енді өндіріліп жатқан көрінеді. Ал тұрғындардың өзі бұл берешекті заңсыз деп отыр. Енді олардың әрбірінен 100 мыңнан аса төлем талап етіліп жатқан сыңайлы. Басқару құрылымына наразы Қарашаның түйткілін Кәмшат Мұхамеджан тыңдап келді. Ол тұрғындар осыдан тура 2 жыл бұрын пәтер иелері кооперативімен келісімді бұзған, кейін өздері бір ауыздан мүлік иелерінің бірлестігін сайлап алады. Алайда 2 апта бұрын тұрғындарға пик қызметі бойынша қарыз деп төлем келе бастапты. Берешектің қайдан, нешін екенін өздері де білмейді ал. Бізге қазір қарыз туралы қағаз келіп жатыр. Не үшін қандай қарыз екенін түсіндірмейді. Бұған дейін біз төлемді уақытылы беріп жүрдік. Бұл бір үйге ғана емес, осындай қарыз квитанциясы көршілерге де келген. Қазір бір танысым айтып тұр, 2021 жылғы берешек деп келіп тұрған. Мынау енді сұмдық қой. Біз сонда не үшін бұл ақшалар төлеу керекпіз? Міне осы декабрьден бастап келіп жатыр долгтар. Жаңғыз біздің үй емес. 5-6 үй, енді білетініміз 5-6 үй. Сол кісілер міне жиналып жатыр қазір. Енді ойлаймыз, заңсыз ол. Шеттары не арестованы, ол қай жаққа түседі, қалай болады ол ақша. Ал бұрынғы пәтер иелері кооперативінің төрағасы жиналған қарыздың заңды екенін айтып отыр. Сөзінше тұрғын үй кешенінде өзімен бірге жұмыс деген қызметкерлердің жалақысы әлі күнге төленбеген, тұрғындар берешекті өтемей жүрген көрінеді. Біз күттік-күттік тұрғындар төлемеді. Мен төлем шотын ЭРЦ арқылы қойдым. Бұл қарыз біздің жұмысшылардың ақысы. Техникалық қызметкерлер, аула сыпырушылар жұмыс істейді. Сантехниктер бар. Олардың барлығына заңды жалақы төлеуім керек қой мен. Бір жылдан асты хабарлама жіберем тұрғындарға. Ешқайсы назар аудармайды. Тараптардың осылай ортақ шешімге келе алмағанына жылдан асқан. Қарыз түбіртегі келе бастағанда тұрғындар әділдік іздеп әкімдікке жүгінген. Ондағылар болса біздің қатысымыз жоқ, бұрынғы мен қазіргі басқару құрылымының арасындағы мәселе деп ашығын айтты. Әділдік іздеп шарқырған мына тұрғындар әкімдік табалдырығын талай рет тоздырған. Алайда олардан бір қайыр болмады дейді. Амал таусылған халықтың ендігі әрекеті құзырлы орган өкілдеріне жүгіну. Осылайша мәселенің ары қарай қалай шешілері белгісіз болып отыр. Айта кетсек, бүгінде бас қаладағы 6 тұрғын үй кешенінің тұрғындарына берешек квитанциясы келіп жатқан көрінеді. Кәмшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Ауаға ақша төлеп отырмыз. Осылай деген Іле ауданына қарасты Нұрғисат Лендеев ауылының тұрғындары бүгін жылусыз отырғалы 1-7-ден асты деп көшеге шықты. Ол аздай қысымы жоқ көгілдір отынға ай сайын түбірте келіп тұрады деп ашуланды. Ал ел алдына келген газға жауапты компания өкілдері аязды күні әр үйде қосымша пеш болуы керек деп айдаспанға бірақ шығарды. Даулы мәселеге Әлібек Шынтемір барып қайтты. Біріншіден газдың показаниясын ақша төлейміз, қанша мыңдап. Еще жаңа 15-20 мың пешті жөндету үшін ақша төлейміз. Сіздердің істеген жұмыстарыңызға менің қарным ашады. Қарным ашады. Қара суықта қарауылықтар бір аптадан бер дірдек қағып отыр. Тілендиев тұрғындары қырау басқан үйде тоңып, сырт киіммен жүруге мәжбір. Оның басты себебі көгілдір отының қысымы төмендеп, мүлде жылу бермей қалған. Амалы қалмаған ауыл азаматтары азынаған үйге сыймай көшеге шығып шағымын айтты. Газды қосқаныма 4 жыл болды қазір. Былтырда осындай проблема болды бізде қыста. Ол кезде енді аварияға шақырған жоқ, біз пештің ішіндегі жаңағы не дейді ғой, горелкасын сатып алып келдік, суық базарда 60 мыңға сатып әкеп қойдық.
квитанция обязательно төлейсің ол. По-любому төлейсің. Сақ кеп тұрма, 11 мың келді ма? Өткен айда 11 мың 800 төледім. Конечно, қысым жоқ, давлен жетпейді. Төлейсің, по-любому төлейсің. Етсе ол жерде қиып сайын дейді ғой. Ал қиып саса ертеңсе 20 мың 30 мың қос алмайсың, тағы дұрыс па? Мынандай бұрқасын боранда баспанамыз масқара күйге түсті деген халық енді кімнен көмек сұрарларын білмей отыр. Ал жергілікті әкімдік ауылдың 96% газ құбыр желілеріне қосылған деп есеп берді. Ал газдың аты бар, заты жоқ деген халық біз ауаға ақша төлейміз бе деп арызданып отыр. Даладағы счетчикті көрсеңіздер де, менде қазір газ жоқ, бірақ счетчикті көріңіздер қандай айланып тұрған. Ауаға төлеп отырмыз сонда, получается. Міне қазір мен қосып қоямын. Міне қосылмайды уже жоқ қысым ешқандай. Дірдек деген дүймел тым құрыса қуаты жоқ көгетінің тарифтік бағасын төмендетіп берсе деп талап қойды. Өйткені газдан қайыр болмағасын көмір алып, екі шығынды алыпты. Ал жергілікті билік газға жауапты компанияға сеніп отырған жеткізді. Сөзінше халық саны артқан сайын түсетін жүктемеде арта түскен. Осы ауылда 838 аула бар. Аула соның 808-іне тартылған, 96%-ына тартылған газ. 4000-ге жуық халық бар. Демек газсыз отырған 4000 халық бар газ. Жоқ, енді газсыз отырғанда бәрін отырған жоқ, давлениесі аз, а полный деп жоқ деп айта алмаймыз. Жақсы, газдың қысымы төмен қанша халық бар? Ол жағын точно білмеймін, оны кісі біледі. Мен білмеймін ол жағын. Енді әкім ретінде сіз бар. Жоқ, енді бәрін санау мүмкін емес оны. Көпшілікке газ құбыры түскен картаны көрсеткен компания өкілі 10 күн ішінде бәрін шешеміз деп уәдені үйіп төкті. Айтуынша, алыстан алып келген көк отынды ауылға кіргізу оңай болып жатқан жоқ. Оның үстіне осындай қиын жағдайда әр үйде қосалқы жылыту пеші болу керек екен. 11 километр мы уже завершаем ее. Біз 11 шақырым газ трассасын аяқтап бітірдік. Қазір 1 шақырым ғана қалды. Қазір бұл кісілерде ғана емес, Междуреченскте, Чапаевта, Жарқын жастарда, барлық аймақта қазір газ қысымымен проблема. Біз осы жобаны аяқтаймыз, сонымен шешіледі. Қыс ортасы қысылтаян күн кешкен қалың ел енді электр пешін сатып алуға мәжбүр. Ал оған қол жетпегендер қайда барарын әзірге білмейді. Дүймел сығырайған пештің жылуымен амалдай тұруға мәжбүр. Әлібек Шынтемір, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы. Зиянды жұмыста істеп, 55 жастан кейін басқа қызметке ауыссаңыз, ай сайын 200 мың теңгеден астам төлемақы алып отырасыз. Сенаторлар бүгін заңды қабылдап президентке жолдады. Сонымен келесі жылы мұндай төлем түрін елде қанша замат неше жыл бой алып отырады? Ай сайын ақша қай жерден түседі? Өмір Серікбекұлы түсіндіріп береді. Сенаторлар зиянды жұмыстарда істейтін адамдарға арнайы әлеуметтік төлем беру туралы заңды мақұлдады. Заңға сәйкес он азаматтар 55 жасқа толғанда жұмысынан кеткенде немесе басқа жеңіл қызметке ауысқан кезде ала алады. Бірақ кемінде 7 жыл міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы төленуі шарт. Яғни ол адам осы зиянды жұмыста 7 жыл қызмет етуі керек. Келесі жылы мұндай төлемді елде 37 мың азамат алады деп жоспарланып отыр. Сомасы 208 мың. Енді өздеріңізге мәлім, республикалық бюджет туралы заң бекітілді. Сол заңда ең төменгі күнкөріс деңгейі 46 мың деңгейінде бекітілді. Енді 43 мың деңгейінде. Екі көзден енді, екі ПМ деді қой, екі прожиточный минимум республикалық бюджеттен, ол 86 мыңды құрайды. Одан жаңағы 43 мың жұмыс беруші төлейді, 43 мың өмірді сақтандыру компаниясы және шамамен орта есеппен 35 мың және жинақтаушы зейнетақы қорында. Бұндай төлемақыны алу үшін қызметкерлер жұмыс орны бойынша кадр бөліміне хабарласып, тиісті өтініш жазуы қажет. Бұл ретте шахтер зиянды еңбек жағдайындағы жұмысын тоқтататынын және кез келген басқа жұмысқа ауысатынын мәлімдейді. Осы өтініш еңбек министрлігінің жүйесіне автоматты түрде жіберіліп, бұл адамға арнаулы әлеуметтік төлем бекітіледі. Ал өтінім берген азаматқа ақша бірнеше жерден біріктіріліп бірге түседі. Зиянды жұмыс жерде жұмыс істеген кезде тек қана мемлекет немесе жұмыс беруші ғана жаңағы төлемді жасайтын, яғни қолдау көрсетіп келе жатқан болса, бұл ретте қазіргі таңда тек қана мемлекет емес, сонымен қатар зейнетақы қорларының, сақтандыру қорларының және жұмыс берушілердің жауапкершілігін арттыру. Осы мәселе негізгі міндет болып отыр. Сенатордың сөзінше, бұл заңды қабылдаудағы негізгі мақсат азаматтардың қоғамдық бірлестіктер құру рәсімдерін жеңілдету және зиянды жұмыс істейтін адамдарды әлеуметтік қорғауды жетілдіру. Осылайша бүгін жоғары палата депутаттары құжатты екі оқылымда қарап мақұлдап тастады. Енді президент қол қойса, заң күшіне енеді. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.
Жаңа жылдан бастап мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор қызметкерлерінің мобилді аударымдары тексерілет. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. Бұған дейін жыл басынан бері банктерден мемлекеттік қызметшілердің және оларға теңестірілген тұлғалардың жеке шоттарына түскен ақшалары туралы мәлімет алыныпты. Ал 2025-2026 жылдары дара кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың басшылары сондай-ақ халықтың қалған бөлігіне қатысты ақпарат тексерілет. Осылайша жеке тұлғалардың кәсіпкерлік қызметпен байланысы бар жоғы кезең-кезеңмен бақыланбақ. Шоттардағы аударымдар туралы мәліметтерді қаржы ұйымдары беріп отырады. Бұл шаралар адал салық төлеушілерге әсер етпейді және жасырын кірістермен тіркелмеген кәсіпкерлерді анықтауға бағытталған делінген ресми мәлімдемеде. Айта кетейік, жеке тұлғалар мобильді аударымдарды туыстарына, достарына, ата-аналары мен балаларына жасай алады және қабылдай алады. Алматының Іле аудандағы Ақши халық театрының қоржыны тағы бір қойылыммен толықты. Бұл жолы шығармашылық ұжым жазушы, белгілі драматург Сая Қасымбектің қол атты туындысын сахналады. Онда сыбайлас жемқорлық жайлаған ортаның шындығы ашылады. Бүгінгі қоғамның өзекті мәселесіне айналған тақырыпты театр актерлері шынайы жеткізуге тырысты. Жалпы пьесаның мазмұны сыбайлас жемқорлық алаяқтыққа қарсы күресті насихаттайды. Басты кейіпкер адам жаман әдеттерден арылуға ұмтылғанымен оның сол қолы жамандыққа, азғындыққа итермелейді. Құлқынның құлына түскен пенде қай пікірді таңдарын білмей басы дал болады. Тазалықтың болған жақсы, әркім Алланың алдында өз жауап береді. Шешім қабылдаған кезде өзінің иманымен шешім қабылдаса ешқашан адаспайды деп ойлаймын. Соны дұрыс жағынан, бұрыс жағынан жан жақты көрсетуге тырысқан қойылым. Шығарма желісі бойынша адам соңында шайтанның арбауына түсіп ақшаны таңдайды. Оның соңы жақсылыққа апармасы да қойылым кезінде айқын көрсетілген. Десе де туындының айтар ойы дұрыс таңдау жасау, адамның өз еркінде екенін көрсету дейді режиссер. Қойылым осы мәселелер төңірегінде келелі ой қозғайды. Адамның оң қолы сол қолы бар. Біреу алам дейді, біреу берем дейді. Сол сияқты адамның өзінде шешім негізі. Бұл актуалды қазір уақыт емес, бұл өзі ертеден ақ актуалды тақырып қой. Қазір соны өзі формасы өзгере береді ғой. Мына спектакльді өте ұтымды пайдаланған. Мына заманымыздың қазір бас ауыратын, басының сақинастай болған осы жемқорлық қой. Соның мына образдарын өте жақсы ұтымды пайдаланған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің ұйымдастыруымен қойылым мемлекеттік қызметкерлерге де көруге ұсынылып жүр. Туынды оларға ой салып, рухани байып шығуына үлкен мүмкіндік бермек. Премьера көптің сұранысына ие болған, себебі театр ұжымы негізгі кестеден тыс қосымша сеанстар ашуға тура келгенін айтады. Ұлағат Арғын, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәміз, өздеріңізбен қоштасамыз. Алматы телеарнасынан жаңалықтарды бірінші болып тамашалаңыз.